adam adaletti ortada ömür sürgüsü келеді. Қазіргі қоғам да соған бет бұра бастады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев біздің мақсатымыз әділ қоғам мен тиімді мемлекет құру деп шегелеп айтқаны баршамызға аян. Яғни мұнда бармақ басты көз қыстылыққа жол жоқ. Президент егер әрбір істе әділеттілік қағидатын ұстанатын болсақ, бұл мақсаттарға қол жеткізуге болады деген еді. Сондықтан адам құқықтары мен мүмкіндіктері құқықтың үстемдігі, олигополияға, тамыр таныстыққа қарсы күрес және активтерді қайтару мәселелері бүгінде күн тәртібінен түспей тұр. Армысыздар, эфирде заң бойынша бағдарламасы. Зейін Әлпек, экономикалық ресурстардың заңсыз шоғырлануына қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі комиссияның ресми өкілі. Жақында бас прокурордың төрағалығымен экономикалық ресурстарды заңсыз шоғырландыруға қарсы іс-қимыл жөніндегі ведомствоаралық комиссияның кезекті отырысы өтті. Онда Берік Асылов биылғы 5 айда атқарылған комиссия жұмысының нәтижесін баяндады. Ол президенттің осы саладағы тапсырмасын іске асыруға атсалысатын әрбір жауапты органның рөлін ерекше атады. Сондай-ақ активтерді қайтару жөніндегі комиссияның әрбір шешімі әділ болуы қажеттігін алға тартты. Бизнеске араласу және қысым жасау фактілеріне жол бермей, заң талаптары аясында ғана өлшеніп қабылдануы тиіс екенін еске салды. Отырыста комиссия жұмысының тиімділігін одан әрі арттыру жөнінде шешімдер қабылданды. Шетелге заңсыз шығарылған 630 миллиард теңге Қазақстанға қайтарылды. Бұл активтердің бір бөлігі дүние мүлік және жер учаскелері. Мұның бәрі әр уақыт аралығында елден қылмыстық жолмен шығарылған. Осы маусым айында президент арнайы комиссия құруды тапсырды. Бас прокуратура жұмысын үйлестіретін комиссия 5 айдан бері жұмыс істеп жатыр. Міне, сол 5 ай ішінде 630 миллиард теңге елге қайтарылды. Халыққа қайтарылған қазынаның ішінде 140 мың гектардан астам жерде бар. Қадағалау актілері бойынша бұл жерлердің бағасы 5 миллиард теңге деп көрсетілген. Қазіргі уақытта бас прокуратура жоғарғы сотқа олигополиялардың пайдасына өткен сот актілеріне шамамен 30 миллиард теңге сомасына 23 наразылық енгізді. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметі Шалғайдағы шетелден құны 230 миллион доллар тұратын зергерлік бұйымдарды тәркіледі. Экономикалық ресурстарды заңсыз шоғырландыруға қарсы іс-қимыл мәселелер жөніндегі ведомствоаралық комиссия үкімет актілері мен сот шешімдерін, оның ішінде олигополиялардың пайдасына мемлекеттік активтерді жекешелендіру және иеліктен шығару туралы шешімдерді зерделеуді жалғастырып жатыр. Дамыған елдердің тәжірибесі бойынша тергеудің қазіргі заманғы стандарттарын сақтау жөнінде шаралар қабылданады. Бас прокуратура тергеу органдары үшін қолды болған активтерді шетелден қайтару бойынша іске асыру алгоритмін, әдістемелер мен сұрау салудың үлгілерін дайындады. Әрбір іс бойынша активтерді қайтару стратегиясы әзірленеді. Қосымша қаржылық тергеу тұжырымдамасы іске асырылады. Осындай тексеру кезінде көлік логистикалық компанияның Қытаймен шекарадағы кеден бекетінде тауарларды тасымалдау нарығын монополиялағаны анықталған. Бас пайдасын ойлаған компания картерлік келісім жасасу арқылы қызметтерге жоғары баға белгілеп, 4,3 миллиард теңге сомасына монополиялық табыс тапқан. Осы факт бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Бұл қылмыстық қудалау органдарының прокурорлық тексеруінен кейін басталған сотқа дейінгі 12 тергеуінің бірі ғана. Комиссия мүшелерінің жұмысын үйлестірумен қатар прокуратура органдары өз бетінше талдау және тексеру шараларын жүргізеді. Бүгінгі күні белгілі бір нәтижелерге қол жеткізілді. Атап айтқанда, заңсыз иеліктен шығарылған объектілерді берілген жер учаскелерін қайтару туралы 13 талап қою енгізілді. Активтерді заңсыз жылыстату жең ұшынан жалғасқан жемқорлықпен астасып жатыр. Президент сыбайлас жемқорлыққа қарсы кеңесте бүгін мемлекет пен азаматтардың күш жігерін біріктіретін сәт келді. Сыбайлас жемқорлық бұл дендеп кеткен әлеуметтік ауру. Біз оны тек жалпы күш жігермен жеңе аламыз. Қоғамдық бақылаудың жаңа нысандары және басқару шешімдерінің барынша ашықтығы қажет деп шегелеп айтты. Сыбайлас жемқорлықтың мемлекет жұмысының өнімділігіне нұқсан келтіретінін және ұлттық қауіпсіздікке тікелей қауіп төндіретінін айтты. Сондай-ақ халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидаттарын нақты іске асыру барысында әділетті қоғам қалыптастыру қажет. Шетке заңсыз кеткен активтерді елге қайтару операциясы оңай іс емес. Мұнда әр қадам есептеулі. Тергеушілер халықаралық деңгейде әртүрлі мемлекеттерде түрлі құқықтық жүйелерге шығуы керек. Сондықтан мұнда олардың шалыс басуына жол жоқ. Қазақстандық құқық қорғау органдарының сұрауын Еуропа мен Азия соттарында да қабылдап қолдауы тиіс.
Во-первых, Генпрокуратура. Біріншіден, бас прокуратура Еуропадағы Карин, Азиядағы Арин активтерін қайтару желілеріне қосылды. Бұл өте тиімді желілер. Олар арқылы біз басқа елге сұрау жібердік. Осы желілер арқылы өзімізге қажет әріптес тауып, сұрауларымызға не қажет екен анықтап, мүлікті оның ішінде тәркілеу туралы дәлелдер келтіреміз. Заңсыз активтерді қайтару жолында шен-шекпенді болсын, лауазымына қарамай оның бүкіл жолын бастан аяққа қадағалау керек. Содан кейін оның қылмыстық схемалар бойынша сатып алынғанын дәлелдеу тағы бар. Сондықтан тергеу барысында банктік операциялар, жауап алу, айғақтар сынды көптеген құжаттар талданады. Бұл жерде саяси ерік-жігер мен батылдық қажет. Сонымен қатар 30 жыл бойы заңсыз байып кеткендерге қатаң шаралар қолдану керек. Мүмкін елден заңсыз әкетілген активтердің иелерімен келіссөздер жүргізу қажет шығар. Маңыздысы капитал мен ақша тек ұлттық экономика шеңберінде болуы керек. Сонда ғана бұл активтер экономикаға тиісінше Қазақстан халқының игілігіне жұмыс істейтін болады. Қазақстаннан жыл сатылған ақша ең күрделі схемалар бойынша шығарылған. Мысалы, миллиондаған долларлық консультациялық қызметтер немесе әртүрлі компанияларға несие түрінде жіберіліп отырған. Алайда бұл қаражатты көрсеткен бағытқа төлемей қалтаға басқаны белгілі болды. Бас прокуратура өкілі Қазатомпромның бұрынғы вице-президенті Тұрсынбаевтың қаражатты шетелге қандай жолмен шығарғанын айтып берді. Қазақстанская компания. Бұл уран өндіріп, күкірт қышқылын сатып алатын қазақстандық мемлекеттік компания. Күкірт қышқылы оңтүстік Кореядан келеді. Компания тендер жариялайды. Тендер арқылы қышқыл жеткізетін мекеме қышқылды оңтүстік Кореяның өндіруші зауытынан емес, офшорлық компаниядан сатып алады. Ал офшорлық компания оны өндіруші зауыттан сатып алады. Барлық пайда, айырмашылық, маржа ол офшорлық компанияда шоғырланады. Бұны активтерді Қазақстаннан шығару деп атауға болмайды. Ақша бірден сол жерде қалды. Дәл осы қылмыстық іс бойынша келтірілген залалдың жалпы сомасы 70 миллион доллардан асты. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметте Қайрат Сатыбалды ісі бойынша сотқа дейінгі тергеу жалғасып жатыр. В результате оперативно-розыскных мероприятий. Алыс шетелдердегі жедел іздестіру іс-шараларының нәтижесінде құны 230 миллион ақш долларынан асатын ірі фигуранттарға тиесілі эксклюзивті асыл тастар мен зергерлік бұйымдар елге қайтарылды. Сонымен қатар Қайрат Сатыбалдыұлының шетелдік бағалы қағаздарға 30 миллион ақш доллар бағыттағаны туралы факт анықталды. Аталған сома жақын арада Қазақстан бюджетіне түседі. Тіпті кейде қылмыстың бүкіл тізбегін қадағалау мүмкін болмай жатады. Себебі ақшаны шетел асыру үшін түрлі құйтырқылыққа барғандардың ізі шымшытырық. Немесе өзге елдің заң органдары ынтымақтастықтан бас тартады. Халықаралық тәжірибеде де мұндай процестердің ондаған жылдарға созылатындығын дәлелдейтін ұқсас жағдайлар бар. Сондықтан активтерді мәжбүрлі түрде қайтарудан басқа өз еркімен беру әдісін қолданған тиімді. Бұл әдіс процесті едәуір жылдамдатады дейді мамандар. Одна из основных тенденций в современном қазіргі құқық қорғау әлеміндегі негізгі тенденциялардың бірі тергеу қылмыскерді алған активтерінен айыруға бағытталуы қажет. Содан кейін оның жаңа қылмыс жасауға ынтасы жоғалады. Мұның мағынасы жоқ. Адам жазасын өтегенімен тоналған, ұрланған дүние сол күйінде қалады. Сондықтан тәркілеудің кеңейтілген тұжырымдамасы бар. Шетке кеткен активтерді қайтару жөніндегі комиссия өз жұмысын жалғастырады. Әрі қарай әрекет ету жоспары дайын. Бірақ көп тергеу жасырын түрде жүргізіледі. Әділеттілік пен активтерді қайтару өзекті мәселелердің біріне айналды. Шетелдегі капиталдарды қайтару еліміздің прогрессивті, демократиялық және құқықтық дамуының кепілі. Президент бұл туралы мемлекеттің байлығы белгілі бір адамдарға ғана емес, барша халыққа тиесілі. Сондықтан бүкіл халықтың әл-ауқатын арттыру міндетті емес пе? Сондықтан тергеп тексеру жұмыстары жалғаса бермек, себебі таразының бір басында азаматтарымыздың құқы мен қоғамдық мүдделер тұр. Бүгінгі осы, еліміз қуатты, заңымыз тұрақты болсын. Келесі кездескенше.